Нығметұлы Кейіпбаев атындағы 1 В сыныбының оқушысы Қапберген Темірлан, ұстазы Сарбасова Назира Дүйсенақызы. Шеше, Мұқағали Мақатаев. Шеше, сен бақыттысың, жыламағың, жай түсіп жатқанда да құламағың. Тәңірімнен нен едің ғой сұрағаның, сондықтан жыламағың, жыламағың. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын, өлмеймін, мен өзіңдей асылданмын. Таусылып өз-өзіңнен шашылмағын, байырғы берекеңнің қашырмағы. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа, өзің кепіл тот басып тозбасыңа. 2 жыр жазсам саған бірін арнап, шеше деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім, кеше көрсем кесімді, аспанға жазам сенің есіміңді. Шеше, сен бақыттысың, тербете бер, құба тауда иілген бесігіңді.